Бүгінгі айтылатын тақырып жалпы улану, яғни көпшілік ортада кездеседі. Яғни көпшілік адамның басынан өткен болу керек осы жағдай. Яғни улану дегеніміз не? Улану дегеніміз, яғни химиялық заттардың организмге түсу салдарынан, яғни ауыз қуысы, мұрын қуысы арқылы адамның ауыз қуысы арқылы түсу салдарынан оның физиологиялық организмдегі өзгерістер. Яғни тыныс алу жүйесінде болмасын, жүрек қан тамыр, қан айналу жүйесінде болмасын, өзгерістер туындайды. Яғни организм уланады. Сол уланудың ішінде бүгінгі айтылатын тақырып газбен улану. Газбен улану дегеніміз не? Әсіресе газбен улану ол өнеркәсіп орындарында, яғни асханаларда, және сонымен қатар қарапайым үйдің ішінде, яғни квартираның өзінде де кездесіп жатады пәтерлерде жалпы. Оның себебі не? Себебі, яғни қауіпсіздік ережелерін сақтамаудан, яғни газбен жұмыс істеу кезінде, яғни салғырттықтан, ал әсіресе пәтерде көп кездеседі тұратындарда, яғни газды өшіріп, соны сөндіруді ұмытып кетудің салдарынан. Яғни бұл үлкен салғырттық. Жалпы уланудың белгілері бір ескерте өтетін жайт, яғни газ қосылды, адам уланып жатыр. Адам ол қалай уланып жатқанын да тіпті аңдамай қалады, тіпті байқамай қалады. Ал енді сол газбен улану кезінде адамда қандай белгілер кездеседі? Газ қосылып тұр, адам бөлмеде жатыр. Қандай белгілер? Ең алдымен әлсіздік, әсіресе бұлшықеттің әлсіздігі тез арада басталады. Және содан кейін бастың айналуы, орнынан тұрады, бас айнала бастайды, яғни құлақта шумның пайда болуы, содан кейін галлюцинация, яғни көз алдына бір заттардың елестеуі, басқа бейнелердің. Содан кейін нәтижесінде уланып, миға барғаннан кейін газ нәтижесінде уланады, және ес-түсін жоғалтады сол арада. Негізінен улану кезінде адам тыныс алады, газбен уланады. Яғни ол тыныс алу жолдары арқылы, бронхтар арқылы өкпеге барады. Өкпеден альвеолаға барады, мәселен. Одан кейін альвеолаға барғаннан кейін ол капиллярлар арқылы қан тамырларға барады. Яғни қан тамырымен бүкіл организмге тарап, нәтижесінде миға барады. Егер газ қосылды, осы 5 минуттың ішінде, яғни уланудың 5 минут уақыттың ішінде уже мидағы тіндер, яғни ми жасушаларында өлеттену процесі басталады. Енді дәл осы газбен улану кезінде тез әрі ұқыпты алғашқы көмек көрсету өте маңызды. Яғни алғашқы көмекті газбен улану кезінде қалай көрсетеміз? Ал ендеше кеттік. Соңғы уақытта газбен улану өнеркәсіп орындарынан бөлек үй жағдайында да кездесіп жатады. Оның себебі үйдегі газды қосып, өшіруді ұмытып кеткен жағдайда пайда болады. Газбен уланып отырған адам өзінің газға уланып отырғанын аңдамай қалады. Яғни бірте-бірте белгілері пайда болады. Әлсірейді, бас айналады, бас ауырады, сөйтіп уақыт өте келе бірден ес-түсін жоғалтады. Сіз газбен уланып жатқан аймақты байқасаңыз, бірден өзіңіздің қауіпсіздігіңізге баса назар аударыңыз. Қолыңызда марлы болса, мұрныңызды жауып, сол аймаққа кіресіз. Егер мүмкіншілік болса, қосылып тұрған газды өшіріп, терезелерді ашып, зардап шегушіні сол аймақтан алып кетеміз. Яғни қауіпсіз аймаққа алып кетеміз. Қауіпсіз аймаққа келгеннен кейін оның санасын бақылаймыз, қысып тұрған киімдерін шешеміз. Бірден жедел жәрдемге қоңырау шаламыз. Болған оқиғаны баяндаймыз. Содан кейін науқастың санасын бақылаймыз. Пульсын, тыныс алуын бәрі қалыпты болса, нашатыр ескетеміз егер қолымызда болса. Егер пульсты, тыныс алуы жоқ болса, жүрек өкпе реанимациясын жасаймыз. Содан кейін науқас ес-түсін жиғаннан кейін бір жағына бұрып жатқызамыз. Және жедел жәрдемнің келгенін күтеміз. Яғни газсыз мына нәрсені есте сақтаңыз. Яғни кез келген улану болмасын, оның ішінде газбен улану болмасын, ең бірінші өзіңіздің қауіпсіздігіңіз. Қауіпсіздік шараларын міндетті түрде сақтаңыз.
және үйде болмасын, кез келген орында болмасын, газбен жұмыс істеу кезінде техникалық ережелерді сақтап, сауатты қимылдаған жөн. Сол үшін видеоны жақындарыңызға жіберіп, лайк басып, комментарий жазыңыздар.